Жамбыл және солтүстік Қазақстан облыстарындағы Назарбаев зияткерлік мектебі оқушыларының Атырау өңіріне жасаған экспедициясы қорытынланды. Олар бір апта бойы мұнайлы өңірдің әр саладағы жетістіктермен танысты. Сонымен қатар оқушылар облыстағы көне жәдігерлермен, архитектуралық маңызы бар нысандармен танысып, археологиялық қазба жұмыстарын жүргізді. Бізде көптеген жаңа идеялар пайда болды, біз көп жаңа мәліметті алдық. Және де осының арқасында жалпы мен туған елге тағзым бағдарламасына үлкен алғысымды айтқым келеді. Себебі біз Таразға оралғаннан кейін барлығымыз біз алған жаңа мәліметтерді және де пайда болған жаңа идеяларды проект ретінде қорғап шыққымыз келеді. Және де бізде осындай үлкен-үлкен ойларымыз бар. Мектеп оқушылары арасында жаппай туризмді дамытуға арналған жобаның басты мақсаты аймақтағы зияткерлік мектеп оқушыларының арасындағы байланысты ынтымақтастықты дамыту. Туған елге тағзым өлкетану экспедициясы Назарбаев зияткерлік мектептер желісінде 10 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Ал Атырау өңірі жас өлкетанушыларды осымен 4-ші рет қабылдап отыр. Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Астана және Көкшетау қалаларын аттанған болатын. Оларда да осындай тәжірибе алмасу өтіп жатыр. Бұл экспедицияның оқушыларға беретін мүмкіндігі, яғни мына елбасының жолдауындағы айтылған міндеттерінің бірі мына жаппай мектеп туризмін дамыту, өлкелердегі тарихи мәдени ескерткіштерді, ұлттық құндылықтарды дәріптеу, жастарға насихаттау бағытында жүзеге асып жатқан бірегей жобаның бірі. Сондай-ақ Атырау қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің басшылығы бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерін алдағы келе жатқан төл мерекелерімен құттықтап, қоғамды ақпараттандыру мақсатында ұжыммен тығыз қызмет атқарып жүрген телеарна мен газет өкілдерін марапаттап, алғыс хат табыс етті. Күнайым Сәкен, Жанұргүл Бесенова, Ғани Сағындықов, Каспий Ньюс. Подведены итоги экспедиции учащихся Назарбаев интеллектуальных школ Жамбылской и Северо-Казахстанской областей в Атыраускую область. В течение недели юные краеведы знакомились с достижениями нефтегазового региона в различных сферах. Кроме того, школьники были ознакомлены с древними экспонатами Прикаспия, объектами архитектурного значения и даже провели археологические раскопки. Бізде көптеген жаңа идеялар пайда болды, біз көп жаңа мәліметті алдық. У нас появилось так много идей, мы узнали столько всего нового. В целом, я хочу поблагодарить программу «Туган Ельге Тағзым». После того, как мы вернемся в Тараз, все мы хотим использовать новую информацию и включить свежие идеи в свои проекты и защитить их. Основная цель проекта, посвященного развитию массового туризма среди школьников, развитие связей и сотрудничества между учащимися интеллектуальных школ. Краеведческая экспедиция «Туган Ельге Тағзым» проводится уже 10 лет в сети Назарбаев интеллектуальных школ. Атырауский регион в четвертый раз принимает учеников Назарбаев интеллектуальных школ из других областей. Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары. Школьники Атырауской Назарбаев интеллектуальной школы отправились в города Астана и Кукшетау. Там проходит обмен опытом. Так мы выполняем одну из задач из послания главы государства, то есть развитие массового школьного туризма, популяризация памятников истории и национальных ценностей в регионах. Вместе с этим руководство Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Атырау поздравило работников средств массовой информации с предстоящим праздником. Журналистам, освещающим жизнь ниш, были вручены благодарственные письма. Карина Дуржанова, Жанаргуль Бесенова, Ганис Агындыков, Каспиан Ньюс.